Енді жаңалықтарымыздың осы тақырыбын сарапшымен талқыласақ, бізбен тікелей байланыста Денсаулық сақтау министрлігі медициналық және фармацевтикалық бақылау комитеті төрағасының міндетін атқарушы Алмагүл Кенжеханова Zoom арқылы байланысқа қосылды. Алмагүл Жұмаханқызы, қайырлы күн. Саламатсыздар. Естіліп тұр ма? Саламатсыздар. Алғашқы сұрағымызды қояйық. Жалпы бізге, көрермендерімізге түсінікті болу үшін айтып өтіңізші, дәрілік заттарды цифрлық таңбалау дегеніміз не және ол не үшін қажет? Жаңа менің коллегам айтып өтігендей, цифрлық таңбалау не үшін керек дәрілік заттарға? Дәрілік заттар бұл біздің еліміздің, халқымыздың қауіпсіздігі. Оны дәрілік заттарды науқас адамдар ішеді. Бүгінгі күнге заңсыз сауданы жою үшін ол бірінші. Екінші, жаңа өздеріңіз айтып өтіргенде, бүгінгі күнге 1 триллионға жуық дәрілік зат суммасына шаққанда дәрілік заттар айналымда болады. Соның 50-53% ол тегін дәрілік заттар шеңберінде берілетін сумма. Бүгінгі күнге тегін берілетін дәрілік заттардың қажеттілігін есептеу үшін бүкіл дәрілік заттардың жаңағы сақтау мерзімін дұрыстап сақтағандығын, науқастарға жеткен жетпегендігін есептеу үшін, бағасын қадағалау үшін цифрлық таңбалау және қадағалау енгізіліп жатыр. Бұл бағытта бірқатар жұмыстар жүргізіліп жатыр. Денсаулық сақтау министрлігімен, мысалы, қазір мына бейне материалдарыңызда дәріханалар дәрі қымбаттайды деп жатыр, басқа деп жатыр. Алайда Денсаулық сақтау министрлігімен бірқатар заңнамаға өзгерістер енгізілді. Оның ішінде міне күні кеше 28 маусым күні қол қойылды. Үкімет қаулысына қол қойылды, 516 болып шықты нөмірінде. Ол жерде 1 шілдеден бастап өндірілген дәрілік заттар таңбалаумен және қадағалауға жатады. Яғни алдында 1 шілдеден Қазақстанымызға кіргізген дәрілік заттарда құрамында болатын, оны алып тастады. Енді жаңағы біздің өндірушілерде импортный дәріні алып келетін субъектілерімізде осы 2-3 ай уақыттары бар. Интеграцияны жөндеуге, таңбалау жасайтын оборудованияларын алуға. Жақсы, ал осы цифрлық таңбалау дедіңіз, оған кететін шығындар дәріхана есебінен болады ма? Жоқ, дәріхана есебінен бұл жерде шығындар болмайды. Себебі таңбалау ол жаңағы кизы деп айтамыз, идентификационный кодты дәріге болмаса дәрінің қорапшасына оны производитель, өндіруші болмаса дистрибьюторлық компаниялар енгізеді. Бүгінгі күнге бізде 7000-ға жуық дәрілік зат тіркелген Қазақстанда, оның 15000-ға жуығы Қазақстан өндірушілері, 6000-ға жуығы ол импортный дәрілік заттар. Бұл жерде дәріхананың шығыны болмайды. Дәріхананың алгоритм действиясы не жасайды? Дәріхана тіркеледі. Информационный система МПТ деп айтамыз. Қазақтелекомның информационлық несі бар, системасы. Сол жерге тіркеледі. Ол тегін тіркелінетін зат. Және мобилдық қосымша. Соны өздеріне телефондарына жүктеп алу керек. Бұл жерде де ешқандай расход жоқ. Одан бөлек, біздер анализ жасап отырмыз. Біздің Қазақстандағы өндіруші компаниялардың, бірнеше өндіруші компанияларының келіп түскен мәліметке сәйкес, бір упаковка дәріге 8-20 теңгенің көлемінде өздерінің өндірушілердің жаратқан ақшаларын шаққанда 8-20 теңгеге ғана өсуі мүмкін дәрілік заттың. Ал мемлекет тарапынан қандай шығындар болады? Мемлекет тарапынан 2 теңге 40 тиын болып есептеліп жатыр. Бүгін сол сұрақ единый оператор Қазақтелекоммен әңгімелесенді. Ол жерде 100 теңгеден төмен тұратын дәрілік затқа тегін берілетін болып жатыр. Жаңағын айтып кеттік қой, біз шағын дәріханалар банкрот болуы мүмкін деп. Бұл қаншалықты рас?
Егер де бүгінгі таңда дәріхана дегеніміз дәріхана ашып адам жұмыс істеу үшін мемлекеттік лицензиясы болу керек. Мемлекеттік лицензияға бекітілген өзі бір талаптар бар. Егер де дәріхана сол талаптарға сәйкес жұмыс істеп отқан дәріхана болса, ол жабылмайды. Себебі ол жерде міндетті түрде мамандар болу керек, міндетті түрде өзіне сай оборудованиесі болу керек. Налоговый кодекспен өзгерістер енгізіліп жатыр, жаңа аппараттары болады. Кассовый аппарат деп жатамыз. Соның барлығы бүгінгі таңға бар заңның шеңберінде жұмыс істеп жатқан дәріханаларға ешқандай қосымша шығын болмайды маркировкамен бірге. Ешқандай жаңағы жабылу деген мәселе болмау керек. Әрине, мүмкін жа заңның шеңберінде жұмыс істемейтін, заңсыз жұмыс жасап жатқан дәріханалар жабылу мүмкін. Енді біздің мақсатымыз сол ғой. Заңның шеңберінде жұмыс істеп жатқан субъектілерге ешқандай шағым болмайды. Жаңа бейне материалдарыңызда айтып жатыр, қосымша маман алуымыз керек, қосымша компьютерлер алуымыз керек деп. Бүгінгі күнге мына действующий нормативно-правовой акттың шеңберінде бұл кісілерде өздерінде уже компьютер болу керек, себебі дәріханасындағы дәрілік заттарды есепті қалай жүргізіп жатыр ол кісілер жоқ болса. Сосын әрбір қазақта қазір телефон бар, дұрыс па? Сол телефонның шеңберін, сол өздерінің телефондарына Қазақ телекомның тегін мобилдік қосымшасын жүктеп алса болады. Ол да тегін беріліп жатырған зат. Дәрхананың шығынын көріп тұрған жоқпыз. Алмагүл Жұмаханға жаңа айтып өттіңіз, сонда бізде заңсыз істеп жатқан дәрханалар бар ма? Осы таңбалау мен қадағалаудың шеңберінде сол дәріханаларды айқындаймыз ертең бар жоғын. Қайсы заңсыз, қайсы заңды түрде істеп жатқан? Иә, бір ғана статистика айтып өтейін. Мысалға 23-ші жылдың ішінде осы дәріхана мен дәрілік заттар мен медициналық бұйымдар шеңберінде 893 әкімшілік шара қолданылды. Ол дегеніңіз 863 әкімшілік хаттама толтырылып 180 миллион айыппұл төленді. Егер де мынау таңбалау мен қадағалау енгізілетін болса, осы кейс енгізілетін болса, бұл әкімшілік шарада азаяды. Себебі дәріханаларда біліп отырамыз біз. Уже профилактикалық бақылау жүргіземіз. Ал профилактикалық бақылау мен бақылаудың айырмашылығы бар, өздеріңіз білесіздер, профилактикалық бақылауда шара көрінбейді, предупреждение берілеміз. Осындай жасап жатырсыздар, дұрыстап жұмыс жасаңыздар деп. Бұл түсіне білсе субъектілерге де жақсы. Яғни таңбалау кезде бақылау да күшейтіледі ғой, иә? Ал осы алғашқы кезеңде қанша препарат таңбаланады және оларды қарапайым азамат таңбалаудан өтпеген өнімнен қалай ажырата алады? Таңбалау денсаулық сақтау министрлігімен 2019 жылдан бері енгізіліп келе жатыр. Субъектілеріміз дайын болмауына байланысты 22 жылы 90 дәрілік заттарды енгіздік тағына, ал енді бүгінгі күні 1 шілдеден 24 жылдың 1 шілдесінен бастап өндірілген дәрілік заттардың барлығы толыққанды 100% таңбалау мен қадағалауға жатады. Рахмет, Алмагүл Жұмаханқызы, құрметті көрермен, айтып өтейін, бізбен бірге тікелей байланыста денсаулық сақтау министрлігі медициналық және фармацевтикалық бақылау комитет төрағасының міндетін атқарушы Алмагүл Кенжеханова болатын. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз.